Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписаться деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-та өз суретімізді өзгерту үшін 3 нүктеге басамыз. Настройка дегенге басамыз. Міне, осы жерге басамыз суреттің үстіне, яғни. Осы жерде тағы басамыз фотоаппараттың суретін. Немесе аванс үстіне де басуға болады. Камера немесе галереяның ішіне өз суретіңізді таңдайсыздар. Мысалы ретінде бір сурет аламын, үстіне басамын, галереяның ішіне бір сурет бар менде. Сен бұрын таңдадым, ракурсын келтіруге болады әдемі етіп. Готов, мысалы лайн алдырып қоюға болады міне. Немесе атмен алдыруға болады басқа сурет таңдау үшін. Готов басамын. Бірден фотоға түсуге болады авада. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.